осы тәңіршілдік деген не, және тәңіршілдікке қалай келдіңіз? Өзімізді жаратқан бір құдайға басқа тілде табынып, басқа тілде сеніп отырмыз деген ой мына көкірегіме сәуле болып түсті. Мен содан бастап іздендім. Неге бұлар бір-бірін сыйламай сөйлеседі да? Білдіңіз бе? Біздің ата заңымызда көрсетілген, әркім өзіне сенім таңдау құқы берілген, дұрыс па? Оған сен неге мына сенімді таңдадың? Менікі дұрыс, сенікі дұрыс емес деуге болмайды. Менің түсінуім бойынша 30 жыл бойы осы бағытта дұрыс идеологиялық жұмыс жүргізілмеген. Біз әлмисақтан мұсылманбыз дейді. Осы әлмисақ деген қай уақыт? 1000 жыл бізде ислам үстемдік жасағанда бізде жоқ болып кетерек. Ол логикаға келетін дүние. Әңгімелесіп көрдіңіздер ма? Жоқ, соған бір ұсыныс, талпыныс болды ма? Жоқ, сырттан жаңағы сен андай десін, ол анандай, мен мынандай, мен әлі келе жатырсыздар ма? Армысыздар. Адырна порталының құрметті көрермендері, бүгін бізде құрметті қонағымыз өте бір қызықты тақырыптар аясында әңгімелеп береді. Қарсы алыңыздар. Қайрат Жаупбайұлы. Армысыздар, құрметті ағайын. Аман есенсіздер ме? Бұл бауырымыз жалпы мамандығы философ, бірақ қазіргі уақытта кеңінен ізденіп түрлі тақырыптармен айналысып жүр. Өзі кеңінен қазір әңгімелеп береді. Сізге бірінші сұрақ, өзіңіз туралы қысқада нұсқада айтып берсеңіз. Үлкен алғыс. Өзім жайлы айтатын болсам, 1968 жылы 7 тамыз айында осы Алматы облысы, сол кездегі Кеген ауданы, Шырғанақ елді мекенінде дүниеге келдім. 85 жылы сол елді мекенде мектепті алтын медальмен бітіріп, өзімнің болашақ өмір жолымды іздеп Алматыға жол тарттым. Алматыға келісіммен, өз қалауыммен, өзіме қызық болып көрінгендіктен жаңағы бір әрқашанда бір белгісіз дүниеге ынталанып, соған өзімді қызықтырып тұратын бір ішкі күш бар. Сол философия мамандығын таңдап алып, осы Казгу, қазіргі Қазақ мемлекеттік университеті, қазіргі Қазақ ұлттық университеті философия факультетіне оқуға түстім. 91 жылы сол оқу орнын бітірдім. Енді менің мынау бір ұлтқа деген, отанға деген сезімдеріме үлкен түрткі болған нәрсе, меніңше, енді мен өзім ойымша, менің жадымда қалған үлкен маған әсерін, ықпалын тигізген дүние 1986 жылы Алматыдағы жастардың, қазақ жастарының мынау тоталитарлық коммунистік жүйеге қарсы көтерілісі. Енді жағдай солай болып қалды. Мен шын мәнінде соған қатысам деп келген жоқ едім. Сол тұста Қазақ мемлекеттік кітапханасы бар. Жаңағы кітапханаға келгеннен кейін мен алаңда болып жатқан бір үлкен шуды естіп, қызығып, жаспын ғой, енді 17 жас, 18 жастамын. Сол алаңға шығып кеттім. Сол жерде өз көзіммен көрдім. Маған өте үлкен әсер етті. Сол уақытқа дейін біз қазақ халқына тағылған калькалар көп еді ғой. Момын халқы, жуас халық деп, мен ана жерде біздің ұлттың мінезін көрдім. Біздің ұлттың рухын көрдім. Есімнен кетпейтін нәрсе, тура менің қасымда Тұңғышбай көкем, Әзірбайжан Мәмбетов көкем соларда тұрды. Сол кісілердің қасында болдым, бір өзіме бір үлкен, ол да бір әсер етті. Сол күннен бастап менің бір ұлттық сезімім, жүрегімде бір үлкен, бір дүмпу болып, жан дүниемде біраз дүмпу болып, менде қызығушылық туды. Сол сәттен бастап әр айтылмаған біздің тарихқа деген менің бір рухани аштық пайда болды менің өзімнің жан дүниемде. Ізденуге тырыстым. Енді ол кезде ондай мүмкіншіліктер көп бола бермейтін, бірақ менің жолым болғаны, менің әкем марқұм өте ұлттық тұрғыдан алғанда
өте білікті кісі еді, маман еді. Өз мамандығы мүлдем басқа, бірақ соған қызығушылық. Мына қиссаларды, аңыз әңгімелерді жақсы айтатын, сосын өзінің төңірегіне белгілі тұлғаларды жинап алатын біздің ауылға көптеп қонаққа келген. Қазір аты шулы біздің қазақтың ұлы тұлғаларының көбі біздің үйде болды. Мынау Нұрғиса Тілендиев көкеміз, Бибігүл апамыз деген сияқты, Мағауия Хамзин, сол замандағы Дәнеш Рақышев деген ағамызбен әкем жақсы араласты. Сондай кісілерді тыңдап, соларды көріп, солардың қиссаларын естіп, қазақтың алғашқы режиссері болған Асқар Тоқпанов атамыз біздің үйде көбіне жатып демалып кететін. Ол кісінің әңгімелерін естеймін. Мүмкін осының бәрі әсер еткен болар менің жаңағы ұлттық бір рухани жан дүниемнің қалыптасуына, және өзім оқыған мынау мектебімдегі ұстаздарым, соның ішінде марқұм Шәйкен ағамыз болды, тарих сабағынан, тарих пәнінен бізге дәріс берген кісі, өте мықты, сондай бір ұлттық сезімді оята білетін маман еді. Сол кісілердің әсері бар, тәрбиесі бар. Міне. Енді біз бүгінгі тақырыбымызға ойыссақ. Иә, сол тақырыпқа келе жатқан еді, мен ұзақ созып кетсем айып етпеңіздер. Сол тақырыпқа келгенде алғаш рет біз мынау университеттен, мына Қазақ мемлекеттік университетінен бізді алғаш мынау Түркияға оқуға жіберді. Түркияға бардық, ол жерде аспиранттар дейміз қазір, сол кезде тілмен докторанттары бар, студенттеріміз бар. Жаңағы бір дайындықтан өтуге жіберді. Бүкіл түркі әлемін жинаған сондай бір үлкен саясат болды сол сәтте. Сонда мешіттеріне мені қонақ ретінде ертіп барды жергілікті халық. Сол мешітте отырған кезде жаңағы сол жердегі үлкен қауым намаз оқып отыр екен, біз оған араласқанымыз жоқ, шеткері отырып қарап отырыңыздар деді. Біз көріп отырып, сол кезде ой туды. Неге біз осындай ұлы ұлттың ұрпағы бола тұрып, бүкіл түркі әлемінің ұрпақтары бола тұрып, өзімізді жаратқан бір құдайға басқа тілде табынып, басқа тілде сеніп отырмыз деген ой мына көкірегіме сәуле болып түсті. Мен содан бастап іздендім көке. Содан бастап ізденіп, осы сәтке дейін әр кезеңде сол анау былай алғанда діннің қаттырақ, басымырақ кетіп қалған сәттерінде біздің ұлттық құндылықтарға тиісіп, ұлттық құндылықтарымызды жоққа шығаруға тырысқан сәттерде, сол сәттердің бәрі мені бір қамшылай түскендей болды ізденуге. Міне осының салдарынан мен бүгінгі осы кезге дейін жеттім деп ойлаймын. Менде осы кезде бір сұрақ бар. Дәл осыған байланысты менде бір сұрақ бар. Әрине сіздің ол көзқарасыңыз туралы сол қазір айтып бересіз, біз сол үшін де сізді шақырып отырмыз. Сіз философ болған соң, философ ең алдымен көрген нәрсесін саралайтын адам ғой, оқыған нәрсесін, білген нәрсесін, тіпті адаммен сөйлесіп отырғанда да саралап отырады ол адамның қандай адам екен, жаңағына сөзіне қарап, оның санасының деңгейі қандай екен, адамгершілік деңгейінің қандай екен, қоғамда өзін өзі ұстау немесе белсенділігі қандай екен, жауапкершілігі қандай екен, айтқан сөзін ұстайды ма, ұстамайды ма, оны айта берсек енді өте көп. Мен сізге мынандай сұрақ қойғым келеді. Мен қазір байқап жүргенім, мына ғаламтор дейді ғой, сонда қазір әсіресе мына Фейсбукта мына топ-топ болып, әсіресе мына түрлі сенім иелері, енді белсенді болғанда екі сенімнің жаңағы иелері дейміз ба, жоқ солардың мүшелері дейміз ба, солар бір-бірімен жаңағы пікір алмасқанда, енді мен пікір алмасты деп жұмсартып айтып жатырмын. Ол жерде пікір алмасудың мәдениеті өте төмен. Бір-бірін кінәлау, бір жағы дұрыс сөз айтса, анаудың бетін алу, мынау дұрыс сөз айтып жатса, мынау бұлап сөздерге шейін бару, бұл біздің егемендігіміз қазір 35 жылға таяп қалды ма? Сол кезде бұл жағымсыз көрініс. Мен әрине ақтап алғым келеді, себебі анау кеңес өкіметі кезде ешкімнің пікірін сұраған жоқ қой. Жаңағы халық пен партия бірдей дейді, соған қол шапалақтап өмір сүре берген қоғам мүшелері өз пікірін білдіруді үйренген жоқ. Мен қазір солар пікірін білдіруді үйреніп жатыр деп ақтағым келеді, бірақ
ана сөйлеп пікір білдіріп жатқан адамдар өздері ата, әже, ең кемі бір жанұяның әкесі мен шешесі. Сондықтан сіз, мен сол желден көп байқаймын, сіз өз пікірлеріңізді айтасыз, бейне баянда да айтасыз, былай да жазасыз. Мен сізді мына қоғамда тәңіршілдер деген топтың қатарынан деп білем. Осы тәңіршілдік деген не, және тәңіршілдікке қалай келдіңіз? Жақсы, өте керемет сұрақ деп ойлаймын. Көке, енді тәңіршілікке қалай келдім? Іздендім. Шын мәнінде ұзаққа созбай айтатын болсам бұл мәселені, мен жалпы қазаққа тән дүниені айтқым келеді. Өйткені мынау өзіңіз жаңа ғана айтып өттіңіз, кеңес одағы кезіндегі жүргізілген идеологияның салдарынан халық өзі мынау егемендігін алып, етегін жинап, қанатын жая бастаған сәтте үлкен бір рухани аштықты сезінді. Олар өзі халық жалпы түсінді. Мен сол халықтың бір өкілі ретінде, енді мынау жаңа өзіңіз айтқандай философ болғаннан кейін біз әр нәрсеге сараптамамен, оймен қарайтын азаматтар болғандықтан, менде де сол аштық рухани өте үлкен орны үңірейіп көрініп тұрды. Мен іздене бастадым. Жас болғаннан кейін көп жерде болдым. Мынау кришнаиттер деген болды, басқа да әртүрлі мынау христиан дінінің кейбір өкілдерімен, ислам бағытындағы шығыстық бағыттарға, және өзім мынау шығыс жекпе-жектерімен айналысып, соған қызыққан адам ретінде, мынау дзен буддизм деген бар, мынау бата шығыстық конфуцианство, әртүрлі бағыттағы жаңағы рухани дүниелерге қызығып, сол жерлерден өзіме бір дүние тапқым келді, маған керек. Бірақ ешқайсысы да мені өзіне баулап алып, бауырына басып алып кеткен жоқ. Өйткені ол біздің дүние болмағандықтан деп қазір түсінем. Ол кезде мен олай деп ойлағам жоқ. Мен тез арада басқа жолға кетіп іздене бастадым. Кейін анау ата жолы деген болды. Сөйтіп жүріп, мына өзіміздің ұлы тұлғалардың кейбір ақпараттар, әрбір қолға түскен мақалалары, солардың ішінде міне көке өзіңіздің де кейбір жазған дүниелеріңіз көзіме түсіп қалып жүріп, мынау осы жолда, осы бағытта жақсы бір өздерінің бір қызметін көрсетіп жүрген мұнда Арман деген бауырымыз бар. Сол азаматпен тікелей танысып, Меруерт Құрманғалиева сияқты азаматтармен тікелей танысу арқылы мен осы жолға келдім. Сол кісілер маған көрсетті, бізде осындай топтарымыз бар, осындай азаматтар бар, бас қосамыз, сіз жалғыз емессіз бұл ізденісте болған деп. Шынын айтқанда, міне содан бері ізденістемін. Және тәңіршілік жайлы айтатын болсам, тәңіршілік менің түсінігімше, менің өзімнің көзқарасым бойынша философ ретінде бұл шексіз, тоқтаусыз рухани және танымдық ізденіс. Әлемді танысам, мынау рухани дүниелерді танысам, адамзатты танысам деген үлкен сондай бір дүние таным деп мен өзім солай қабылдаймын. Және біздің бабаларымыз сол дүние танымның арқасында мынау ортамен, қоршаған ортамен, басқа ұлт өкілдері, ел өкілдерімен қоян қолтық жақсы тепе-теңде араласа білген деп ойлаймын. Сондықтан менің ойымша, менің өзімнің жеке қабылдауымша, тәңірлік танымды бір догмаға, болмаса бір анықтама, болмаса бір кітапқа, жаңа бір дүниенің ортасына барып сыйғызып қамап қоюға болмайтын дүние. Бұл әлем өзі қандай шексіз, шетсіз таным болса дүние, біздің тәңірлік танымда сонымен қатар жүріп, соны танып біліп отыратын үлкен таным деп мен ойлаймын. Жаңа сіз айтып кеттіңіз, бір нәрсеге таңып қоюға болмайды деп, жаңағы кітапта да айтып кеттіңіз. Мысалы, басқа сенімдерде, кейбір сенімдерде, жалпы дүние жүзінде сенімдер жүздеген, мыңдағанда болуы мүмкін. Мен бір кітаптардан көргенде, енді өте көп енді. Әр құрлықта мынандай сенімдер бар деп жаңағы жазылғанда адамның жаңағы көзі сүрінеді. Ал енді осы біз зайырлы мемлекетпіз. Мен жаңа басындағы сұрағыма қайта келейін. Барлық нәрсе зайырлы дегенде бір-бірінің құқын сыйлап өмір сүру деген сөз ғой. Дұрыс па? Дұрыс айтасыз. Әсіресе мына рухани сенім дейміз.
ол кейбіреулер дін дейді, кейбіреулер сенім дейді. Енді ол сонда менің таң қалатыным, неге бұлар бір-бірін сыйламай сөйлеседі да, білдіңіз ба? Біздің ата заңымызда көрсетілген, әркім өзіне сенім таңдау құқы берілген, дұрыс па? Оған сен неге мына сенімді таңдадың? Менікі дұрыс, сенікі дұрыс емес деуге болмайды. Менің түсінуім бойынша. Бірақ солай болып жатыр. Бұл неліктен? Әсіресе мынау соңғы кезде мына бейне баяндар не қылады, жаңағы бір діннің өкілдері дейікші, сол бір діннің өкілі былай деді тіптен. Қазақтың 70% сөзі не арабтікі, жаңағы 30% сөзі орыстікі деді. Кейін оған көпшілік сын айтып еді. Жоқ, мен оны біз құлшылық ететін кездегі сөздеріміз деді. Сонда құлшылық ететін тілдегі сөздері болса, сонда ол не? 70% қазақша, 30% орысша құлшылық етеді ма дегендей де сұрақ қойылды. Осы жаңағы бір-бірін сыйлау жағын туралы не айтасыз? Меніңше бұл сұраққа мен әрқашан ойланып жүретін мәселе, бірінші сәл тарихи шегініс айтып кетейін. 18 ғасырдың аяғына қарай бүкіл Европадағы енді сол замандағы ең ұлы монархиялық мемлекеттердің бірі Францияда үлкен дүмпу болды. Халық көтерілісі болды. Монархияны жойып, соны тоқтатып тынды. Ол революцияның өзі былайша алғанда бір 30-40 жыл уақыт алды. Енді мәселе, менің ойымша бұл жерде ең маңызды нәрсе, ол ана революцияның қалай болған жағында емес, сол жердегі рухани мәселе. Сол сәтте де мынау француз халқы ұлт болып қалыптаса бастады. Олар өзінің ұлттық бір дүниесін, дүние танымын, ұлттық рухани дүниесін қалыптастырып, соны қалпына келтіру үшін осындай үлкен күрес жүргізді. Сол сәтте де қарап отырсаңыз, тура біздің қазіргі тарихқа параллель келеді. Бір 30-40 әртүрлі ағымдағы, көзқарастағы азаматтар болды. Бәрінің де шындап келгенде түпкі мақсаты, түпкі арманы сол француз ұлты мықты мемлекет болса екен, мықты ұлт болса екен дейді, бірақ әрқайсысының көзқарасы әртүрлі. Аяғы солардың көбі бірімен бірі шайқасып, қырылысып тынды. Сондықтан біз тарихтан сабақ алу керекпіз деп ойлаймын. Енді бүгінгі күн бұлай қалыптасқаны, сіз жаңа жақсы, өте бір майда жақсы айтып кеттіңіз. Өзіңіз айтқандай сәл ақтағандай болдыңыз. Енді ұлтымыздың осындай күйге түскені, жаңағындай былапыт сөздер айтып, бір-біріне деген сый құрметі жоқ, бірін-бірі жаңа әлеуметтік желілерде былайша алғанда алқымынан алып, буындырып, бірін-бірін шашын жұлуға дейін барады сөзбен. Енді сондай деңгейге жетуінің себебі, меніңше, осы өзіңіз айтып өттіңіз, 30 жыл бойы осы бағытта дұрыс идеологиялық жұмыс жүргізілмеген. Енді қазір отырып анау жаман, мынау жаман деп айтқым келмейді, бірақ біздің жалпы ол біздің де, маған да қатысты, сізге де қатысты, осы мемлекеттің өкілі болғандықтан, осы елдің азаматы болғандықтан бәріміздің жіберген кемшілігіміз жақсы идеологиялық жұмыс жүргізілмеді. Соның ішінде саяси, мәдени, рухани бағытта тәрбие жұмыстары жүргізілген жоқ. Мысалы, саясаттың өзінде де бұл орын алып отыр. Бірмен бір жағаласып, қырылысып, бір кішкентай ғана бір мәселені талқылау үшін жиналған адамдар аяғы төбелеспен тарқаған жерлерді көрдім. Ол жерде жаңа сіз дұрыс айттыңыз, жасы үлкен, кішіге қарамайды, бәрінде де сол. Ол біздің халықты, менің түсінігімше, соңғы 70 жыл мынау кеңес одағы, одан бергі біраз жылдар коррупциялық жүйе болды бізде, енді оны жасыратын дүние емес, бәріміз білеміз. Оның алдындағы Ресей патшалығының бізге көрсеткен қияметтері, солардың бәрі сол біздің халықтың, ұлттың мынау моральдық, этикалық дейміз ғой, адамгершілік, жалпы тұлғалық соның бір болмысына үлкен кері әсерін тигізді. Міне соның салдары деймін. Өйткені біз қазір айтсақ, енді көп адамдар ренжіп те қалуы мүмкін, бірақ қараңғылық, надандық деген мәселе қатты орын алып тұр. Ол анау мемлекеттегі, мен жаңа айтайын дегенім, енді ұзаққа созбай айтайын дегенім, идеологиялық жұмыстың ең басты жіберген кемшілігі, жалпы мынау демократиялық зайырлы мемлекетпіз дегеннен кейін,
сол демократиялық құндылықтарды үйрету керек еді. Бұл дегеніміз деп атап айтып тұрып көрсету керек еді деп ойлаймын меніңше. Міне мынау зайырлылық деген ол не? Мынау азамат, бұл басқа нанымда, сен басқа нанымдасың, бірақ екеуің де осы елдің азаматысың. Бір-біріңді құрметте. Сен мына кісінің нанымын, сен мына кісінің нанымын құрметте деген мәселе болу керек еді. Ал жаңағы өзіңіз айтып отырғандай 70% қазақтың тілі бәлен, 30% орыстікі деген сияқты мәселе неден туындады? Ол осы бір ұлттың құндылығына, мейлі ол қазақ ұлты болсын, басқа ұлт болсын, бір ұлттың құндылығына тиісу, ол біздің ата заңымызға қайшы. Бұл шынтуайт табып келгенде, егер сол баптарға сүйенсек, бұл қылмыс деп түсіндіру керек еді, айту керек еді. Бұл жұмыстар жүргізілген жоқ. Оның демократия дегенде көбінше бәрі аузыма не келеді соны айтамын. Жаңа кімді болса соны намысына тиіп сөйлей берем деген ой, бұл мәдениетсіздікке алып келді. Сіздің ойыңыздан түсінгенім, демократия қоғамның, ал қоғам біздеу үшін мендеу керек, әр адамның жеке жауапкершілігі ғой. Өте дұрыс айтасыз. Былайша айтқанда, өте дұрыс айтасыз. Жақсы айттыңыз. Ана студенттермен сөйлескен кезде кейбірде айтамын, мына бағдаршамды мен мысалға келтірем. Көшедегі бағдаршам. Мәселен, мына автомобильдер, ол дөңгелек секундына бәленбай 100 рет айналып кетеді. Ол қақтығыстарда болып жатыр, оның қайғылы нәтижесі болып жатады. Ал енді, бірақ соның бәрінен бізді сақтайтын не? Бағдаршам. Сары болса дайындалу керек, жасыл болса жүру керек, ал жаңағы қызыл болса тоқтау керек. Өте керемет мысал көке. Сіздің айтып отырғаныңыз сол демократияның жаңағы қоғамның мына бағдаршамы мынандай деп түсіндіру керек дейсіз ғой. Енді біз сонда да енді әлі кешік қалған жоқпыз. Тіпті демократия дегеннің өзін жаңағы кішкентай мына мектептен бастап үйрету керек шығар оны. Меніңше, мектептен бастау керек. Ал енді мен сізге тағы бір сұрақ қояйын. Мына осы дін өкілдері айтады, мынандай сөз бар. Біз әлмисақтан мұсылманбыз дейді. Осы әлмисақ деген қай уақыт? Енді меніңше адам жаралғалы бері ғой. Солай түсінем ба? Дұрыс айтасыз. Дұрыс. Ал енді онда оған жаңағы мына біз сияқты оқып қалғандар, ой жоқ, Мұхаммед пайғамбар мынанша ғасырда дүниеге келген, қалайша деп жаңағы біз сондай сұрақ қоямыз, дұрыс па? Дұрыс айтасыз. Сонда кейбіреулер оны көңіліне алып жатады мәселен. Сондықтан мен сізді осы әңгімеге шақырып жатқан себебім, жаңа сіз айттыңыз ғой, бәріміз бір ұлттың адам болғасын. Дұрыс, бір-бірімен сөйтіп жатады да, бірақ жеме-жемге келгенде әрқайсының айтатыны, әр қазақ менің жалғызым дейді. Ал неге осы әңгімелесіп жатқанда бір-бірінің жалғыз екенін ұмытып кетеді осы? Енді мен сізге мына нәрсені айтайын көке. Өте жақсы сұрақ, дұрыс, орынды сұрақ. Біріншіден жаңағы дінде жүрген бауырларымызға айтар едім. Сіздер мұндай сыни пікірлер болса, меніңше шын мәнінде өзіңізді білікті, білімді сол діннің өкілімін деп есептесеңіз, ренжуге болмайды деп ойлаймын. Ол сіз керісінше бұл азамат неге бұлай айтты екен деп іздену керек еді, өзінің діннің тарихын білу керек еді. Шын мәнінде сол әлімсақ деп отырған, анау адамза жаралғаннан бері деп айтып отырған адам, егер сол діннің өзінің 7-ші ғасырда дүниеге келгенін білсе, ол сұрақ өзіне өзі жауап беретін еді. Бұл жерде ренжудің керегі жоқ деп ойлаймын. Ал енді жаңағы сіз айтқандай бір-біріне құрмет, бір-біріне сый деген мәселе, біз сол мынау жапон халқынан меніңше жақсы үлгі болатын ұлттың бірі жапон халқы. Ол оны дәлелдеп, оны айтып ақпарат келтірудің керегі жоқ, ол өзі көрсетіп тұр өзін өзі қазіргі әлемдік деңгейде. Осы жерде мен сіздің сөзіңізді берейінші. Осы біздің зайырлы деген азаматтарымыз, осы сіз сияқты теледидардан да басқа жерден әңгіме келіскен кезде басқа ұлттарды мысалға келтіреді. Осы жапондар, немесе басқа ұлттар үйтеді екен, бүйтеді екен деп. Енді біздің қазақтың өзінде болмыс сондай ғой, үлкенді сыйлап, жаңағы қызды төрге отырғызып, жұмақ ананың аяғының астында дейтін. Неге біз мысалды солардан келтіреміз? Себебі олар айтып отырғаным себебі олар алыс қой.
Оны біз қайтып үйренеміз олардан. Біздің өзіміздің әдет ғұрып салт дәстүрлеріміз бар. Неге соны іске асырмасқа? Жоқ, қазір көке түсіндірейін, мен неге жапондарды айтқым келді. Мен олардан жаңағы бір нақты бір нәрсе үйрену емес, соларды неге үлгі тұтпасқа деген мәселе бір мәселеде ғана. Бұл меніңше концептуалды маңызды мәселе. Әр нанымдағы әр нанымның өкілдері бар ол мемлекетте де. 100 миллионнан аса халқының ішінде жаңа ұстанымдарды әртүрлі, христиан дінінде діни ұстанымдары, басқа ұстанымдар бар. Бірақ олар үшін ең бірінші орында жапонмын деген мәселе тұрады. Біз осыны үйренетін болсақ, бүгін біз мейлі сен қай нанымда бол, қандай наным болса да мен сыйлауға дайынмын. Мен азамат ретінде, мысалы өзімді айтсам да, бірақ сен бірінші қазақпын деген мәселені бірінші орынға қойсаң, сол кезде бұл мәселенің бәрі өзінен өзі тоқталып қалар деп ойлаймын. Жаңағыдай талас тартыстың бәрі. Мен қазақпын. Қазақ болғаннан кейін сен ол қандай нанымда боласың, ол өзіңнің жеке басың ісі деп. Солай айтсақ, ал сіздің айтқан дүниеңіз өте дұрыс көке. Өте дұрыс. Біздің өзіміздің ұлтымызда керемет рухани дүниелер бар. Ол сол мәселелерді біз кез келген біздің ұлы тұлғалардың шығармаларынан да көреміз. Мысалы, алысқа кетпейік, мынау Абай жолы Мұхтар Әуезов көкеміздің кітаптарынан да қарап отырсаң, енді ол одан артық үлкен жаңа мысал келтіру мүмкін емес. Мысалы, сондай дүниелерді қарап отырсаң, біздің ұлы дүние танымыз бәрі бар, сайрап тұр соның ішінде. Қандай тақырыпқа келсең де, қыз балаға деген қатынас, ұлға деген ұл тәрбиесі, үлкен мен кішінің арасындағы қатынас, соның бәрі сол жерде былайша алғанда біздің картамыз рухани тұр ол. Мен осы жерде сізге бір сұрақ қояйын. Мынандай сұрақ болып жатады. Біздің дініміз дейді, біздің қасиетті кітабымыз бар. Олардың айтатыны, келесі топтың айтатыны жаңағы, келесі топқа айтатыны, сіздерде кітап жоқ дейді, сіздерде пайғамбар жоқ дейді. Бұл осындай бір сондай бір ереже бар ма? Сенімнің бәрінде де пайғамбар болу керек, сенімнің бәрінде де кітап болу деген ол былай бұлжымас бір заң ба? Және ары қарай қоса салайын бір сұрақты. Осы тәңіршілдерде бұрын кітап демей-ақ қойын, жазбалар болған ба? Өте жақсы сұрақ, өйткені бұл жиі қойылатын сұрақ. Енді бірінші жауап берсем, біріншіден айтарым, жаңа өзіңізде басында бір айтып кеттіңіз, әлемде мыңдаған нанымдар бар, 3000-нан артық наным бар дейді. Солардың ішінде енді әлемде белгілі бір 2-3 діннің ғана кітабы бар. Шын мәнінде, егер біз білімді азаматтардың бәрі біледі, енді кітабы жоқ деп басқалардың бәрін нанымын, сенімін аяққа таптауға болмайды деп ойлаймын. Өйткені ол әр ұлттың, ұлыстың болмаса бір топтың сеніп жүрген дүниесі ол үшін ол сакральды, сол азаматтар үшін. Одан қымбат дейсіз. Қымбат. Олар үшін одан үлкен дүние жоқ. Сондықтан жаңағы мынау кітабы жоқ, пайғамбары жоқ деген нәрсе меніңше ол таза субъективті бір белгілі ғана топтың өзінің көзқарасы. Солар үшін мүмкін құндылығы орны бар. Ал енді тәңірлік танымға келетін болсақ, кеше ғана мынау бүкіл әлемге өзінің дінді тарату, енді тарихтан жақсы білеміз, қылыштың күшімен, жорықпен келген дүние ғой көп елге. Сол ұлы қолбасшыларының бірі сол анау халифат араб әлемінің Құтайба деген азаматына бүкіл Орта Азияны шапқыншылыққа ұшыратқанын бәріміз білеміз. Енді біздің бұл туралы тарихи деректер бар? Бір тарихи деректер бар. Қазақ халқы жалпы үлкен беделді тұлғаларға көңіл бөледі, олы ықпалы әсері көп. Сондай үлкен көкелеріміздің бірі, мына Мекемтас Мырзахмет атамыздың бір мынау қазақ қалай орыстандырылды деген кітабында көрсетіп кеткен екен. Сол заманда жаңа Құтайбаның шапқыншылығы кезінде осы ұлы даланың бір тарихшы, ғалым тарихшы Наршахид деген азаматтың жазған дүниелерін мысалға келтіріп кетеді. Сол дерекке сүйенсек, сол Орта Азиядағы түркі
түркі әлеміне тән қаншама қала шаһарларды қиратып өртіп жіберді дейді. Сонымен қоса осы түркі әлемінің рухани наным сеніміне байланысты көптеген кітаптарды өртіп жіберді дейді. Меніңше осындай үлкен саясат ол кезде жүргізілді. Соның кесірінен, салдарынан біз көптеген рухани дүниелеріміз жоғалтып алдық. Меніңше болған жоқ емес, болды. Бұл жерде енді біздің мынау осы дүниелерді айтып жүрген дін өкілдерінен, сол діндерден айырмашылығымыз біздің сол кездегі кітаптарымыз меніңше жан-жақты болды. Ол бір ғана бір догмаға тіреп қойған жоқ. Сол бір догманың ортасына алып келіп жинастырып қойған жоқ ұлы танымын. Өйткені дала дүние танымы дегеніміз ол адам өмірінің барлық салаларын қамтиды. Ол шаруашылығы бар, мәдениеті бар, өнері бар. Меніңше осының әр тақырыпқа жазылған үлкен өзінің бір шығармалары болды. Өзінің жазба әдебиеті болды, ауыз әдебиетін біз бәріміз білеміз. Сондықтан жаңағындай бұл танымның кітабы жоқ, бұл танымның пайғамбары жоқ деген дүние ол танымды жоққа шығара алмайды. Өйткені ол бар, ол біздің бүкіл болмысымызда. Ал тағы бір сұрақ. Мысалы, біз бала кезімізден көрдік, мына ақсақалдарда мына құрандар болды. Сол құрандар, егер олар сол Құтайбамен бірге келсе, ол баяғыда жоқ болып кететін еді ғой. Өте дұрыс. Кейін олар сол әрдайым келіп тұрды ма, жоқ, ол қалай жаңағы көбейді, ол көп болды деп мен осындай бір сұрағым бар. Енді арабша жазылған құрандарды көрдік қой енді біз. Иә. Совет өкіметіне шейін ол шыққан нәрселер. Мысалы мен өз басым менің туып өскен, енді қазақ елі, қазақ мемлекеті өте үлкен ұланғайыр жерде жатырмыз ғой. Мысалы менің туып өскен өлкемде ондай Құран туралы әңгімені естіген де емеспін. Өйткені оны мен неге негіздеп отырмын? Біздің өлкеде мынау шежіре жеті ата мәселесі өте мұқият, өте мықты орын алып отырған. Біздің әкелеріміз, аталарымыздан қалдырған, менің әкемнің маған қалдырған шежіре жазбасы қалды. Ол оның өзінің әкесінен келген. Сондықтан сол шежіре дегенім өзі біздің тарих қой. Соған жүгініп қарасам, бірде-бір дерек жоқ. Мысалы біздің өлкеде сондай бір Құран кітабы болды деген. Ал егер сол 1000 жылдан астам уақыт бұрын біз мұсылман болып кеткен деген болатын болсақ, көке, енді менің ойым, біз бүгін мынау қазіргі Иран, Сирия, Ирак, мынау солтүстік Африка мемлекетінде орналасқан қазіргі араб мемлекеттері болып ислам ұстап отырған ұлттардың бәрі жойылып кетті ғой, білеміз. Тарих сахнасынан жоқ болды. Қазіргі Мысырдың өзі басқа ұлт болған, қазір бәрі араб болып отыр. 1000 жыл бізде ислам үстемдік жасағанда бізде жоқ болып кетерек. Ол логикаға келетін дүние. Солай болу керек заңдылығы бойынша. Ал ол болмаған жерде біз өзімізге соншалықты бір діннің етене араласып кетпегенін көреміз. Және мына деректер бар. Мысалы, тағы да бір мысалды келтіре кетейін. Ол да біздің белгілі тұлғалардың біреуінің қалдырғаны. Мына біздің қазір менде бар. Мысалы, мына Ахмет Жұбанов көкеміздің бауыры, сол кісі өте мықты белгілі азамат болған бізде, осы мәдениет, өнер саласына. Әдебиеттанушы Құдайберген Жұбанов туралы айтып отырмын. Сол кісінің де бір дерегі бар, ол кісі келтіреді. Енді бұл дерек басқа да ақпарат көздері бар, бірақ мына кісіні мен неге келтіріп отырмын? Өйткені бізге қазаққа танымал, өзімізге тән тұлға. Ол 18 ғасырдың аяғында мынау орыстың патша қатыны Екатеринаның бізге ислам дінін қалай кіргізгенін, қалай күшпен енгізгенін көрсетеді. Сол жаңағы татар молдаларын алып келіп, мешіттер салып беріп, жаңағы оқу орындары, медреселерін салғызған жұмысын көрсетеді. Себебі бұл жерде тағы да мен тарихи параллель жасайын. Сол Франция елінде де осы сәтте халықтың санасы оянып, католик дінінің бұларға жүргізіп отырған үстемдігіне қарсы үлкен толқу басталады. Меніңше солардың әсерін көріп, мынау халықты дінмен бағындырып, соларды осы діннің күшімен ұстап отырмасам, бұл жақта да толқу болып кете ме деген бір ой болды ма деп ойлаймын. Өйткені ол кезде олар мынау Европаның монархтарының бәрі бір-бірімен туыс болған, бір-бірімен жақсы етене араласқан.
әрине ол ақпарат оған келіп отырғандықтан осындай алдын ала шаралар жасаған болу керек. Және де оның бір себебі мүмкін анау отырықшылық болса, онда салық жинауға да оңай болатын шығар. Иә, өте мемлекеттің ең бірінші басқаруға жеңіл болады. Басқаруға жеңіл болады, иә. Ал енді мына өзіңіз білесіз, кеңес өкіметі кезінде мешіттер болмады. Қазіргідей көп болған жоқ. Мен өзім Шымкенттен, Шымкенттің орталығында ескі қала деген жер бар, сол жерде мешіт бар екенін білетінмін. Оны бала кезімізде сол жерде жақын жерде ең бірінші балалар сурет мектебі Шымкентте ашылды. Мен 5-ші сыныпта сол жерде оқыдым. Тура соның қасында, әйтпесе біз білмейміз да оны жаңағы мешіт не екенін былайша айтқан кезде. Ал мақұл Құранды таратты. Ал сонда мынау шетелден келген нелері саяхатшыларды жазып кеткен ғой, Сарайшықта мешіт болды деген. Енді бірақ ол қала ғой. Қала ғой, иә. Ал енді бізде 300 бар. 300-дің әрқайсының жер аймағы бар. Ана жерде мына ру көшіп жүреді, мына жерде мына ру күздеуге барады, неге жайлауға барады, сол қыстауға барады деп, олар енді малын айдап жүрген кезде мен оқимын, кейбірде жайлауға 500 шақырым, 1000 шақырым жерге шейін барады екен. Сонда олар мешітсіз қалай өмір сүреді? Мешіт қашан пайда бола бастады? Мақұл қалаларда болсын енді. Мәселен, Түркістанда Ахмет Яссауидің кесенесі бар дегендей. Ал енді мына көшпелі дегеніміз қалай болды енді сонда? Жаңа өзіңіз бұл сұраққа жауап беріп кеттіңіз ғой. Өте дұрыс айттыңыз. Біздегі мешіттердің пайда болуы отырықшылдық өмір салтына бізді күшпен көшіргеннен басталып қана мүмкін бола бастады. Оға дейін мүмкін емес ол. Оны салуда сонан кейін жаңағы бұл да үлкен тарихи дерек. Енді қазір есіме түспей отыр. Ол дерек жалпы мынау барлық әлеуметтік желіде, барлық жерде бар. Бірақ менің айтайын дегенім, мысалы дін кірген сәтте дін біріншісі жаңағы өзіне басқа ұлтты бағындыру үшін алып келеді ғой, жорықпен. Ол жағын айттық. Екінші жағы, екі мықты мемлекет бір-бірімен одақтастық жасағысы келген кезде де ол дінді кіргізеді. Мысалы, біздің тарихтан белгілі Алтын Ордаға дін солай келді. Мынау ислам елдерімен біздің мемлекет Алтын Орда белгілі бір жағдайда одақтастық жасау үшін, менің көзқарасым бойынша, хан тағына таласқан кезде өзіне одақтас іздеу кезінде сондай бір келісім шартқа отырғызылып, сол кезде дінді қабылдады. Алтын Орда ханы, қазір біз білеміз, Берке хан дейміз мысалда. Сол кіргізген себебі сол одақтастықтың негізінде. Ал ол сәтте ары кеткенде сол ханның төңірегіндегі билеуші топ қана қабылдады ол дінді. Қабылдауға мәжбүрледі. Оны осы бүгінгі тарихта да мен мысал ретінде келтіруге болады. Кеше ғана мынау белгілі бір азамат, атын айтуға да болады, Қайрат Сатыбалов деген азамат, мысалы кезінде Қазақстан темір жолында басқарды, жұмыс істеді. Сол Қазақстан темір жолын басқарып отырған сәтте мына Қапшағай қаласында біз өзіміздің кәсібіміз болды. Біздің кәсібіміз тікелей темір жолмен байланысты болғандықтан біз сол темір жол бастықтарымен жақсы араластық. Сол кезде сол бір көкем айтты: мынау кісі бізге бастық болып келгелі бізді мәжбүрлеп намаз оқытады, мәжбүрлеп ақша жинатып, сол арамыздан жаңағы Меккеге адамдарды жібертеді дейді. Менің қалауым емес дейді. Мен оны қаламаймын, маған керек емес, бірақ мен ана қызметімнен айырылып қалам деп қорқып, мен мәжбүрмін дейді. Міне сондай мәжбүрлеулі болды. Мысалы хан өзінің тұрғысынан солай енгізді деп мен ойлаймын. Ал енді жаңа өзіңіз айтқандай, отырықшылдықты алып келген Ресей патшалығы, халықтан жаңа өзіңіз айтқандай салық жинау, оны басқару, оны билеп төстеуге ыңғайлы болу үшін бәрін жаңағы отырықшылы өмірге мәжбүрлетті. Сол кезде мешіттер пайда бола бастады деп мен ойлаймын. Солай ма? Ал енді мына бір кісілер айтады, мына тәңіршілдік дейді, Шыңғыс ханның билігінен кейін қалған бір сенімнің жұрнақтары, бүгінгі дейді, бүгінгі тәңіршілдік. Осы жерде бір мен анау тәңіршілміз дегендердің несін көрдім, сол Фейсбуктен. Оларға мынандай сұрақ қойылды: сіздер ассыздар деді. Сонда
ол кездегі тәңіршілдік пен бүгінгі тәңіршілдіктің жаңағы ара қатынасы қандай? Мәселен, сіз тәңіршілдер қандай сенімге сүйенеді? Жаңа сіз біраз айтып кеттіңіз ғой. Мен түсінігім бойынша мынау көшпелі халық болғасын әрқашан қимыл әрекетте ғой. Мұрат Әуезұлы айтты бір рет, 20 ғасырмен деді, көшпенділер уақыты бітті деді. Білдіңіз ба? Сол кезде меніңше тәңіршілдік сол Шыңғысхан заманынан да бұрын, сол Шыңғысхан заманында мына көшпелілерге ыңғайлы рухани сенім болған болу керек. Көшпелілерге ыңғайлы сенім болған болу керек. Олжас Сүлейменов те жазып кеткен. Бұл ана пәленбай миллион жылғы жаңағы сенім деп. Сонда отырықшы халық өзіне бейім сенімді ойлап табады да, көшпелілер өзіне бейім сенімді ойлап табады ма? Сонда қалай болғаны? Енді тарихта меніңше... Кешіріңіз, бұл мына сенімнің қолданбалылық жағын айтып жатырмын. Түсіндім. Енді тарихқа қарап отырсақ, расында да солай болған шығар. Енді шын мәнінде екі бөлек дүние ғой. Отырықшыл дүние мен көшпенді дүние екі бөлек. Мына бала болсам да, мен бала кезімде мысалы ауылда өстік қой. Ауылда мынау отырықшыл совет кеңес одағы құрылып, сондай мемлекет халықты жұмыс істеп тұрған кездің өзінде де көшпенділіктің сарқыншағы болды. Ауылда мысалы менің әкем қызмет еткен ауылды бірінші ауылды басқардым. Ол кезде анау европалық сөзбен айтылатын еді ғой, ферма деп. Сол ферманың меңгерушісі болды. Көктем жаз уақытында жайлауға көшеді ферма. Өзінің жайлауы бар тауға. Қыста күзге қарай малды қайтып айдап ауылға қыстауға түсіреді. Ол да сол көшпенділіктің сарқыншағы. Сол кезде мен өз көзіммен көрдім, жаңағы өздерінің бір салттары, дәстүрлері бар. Сол көшіп бара жатқанда, көш жүре бара жатқанда бір жүргізіліп бір ойын сауығы бар, істелінетін рәсімдері бар. Қайтып көшіп келгенде міне ол таным, дүниені тану. Енді жаңағы сұрақты осы күнге келтіріп енді менің ойымды айтайын. Қазіргі сәтте керісінше, егер әлемдік тенденция дейміз ғой, мына бағдарды қарап отырсақ, бүкіл әлем, қазір сол керісінше көшпенді өмір салтына қызығушылық бар бүкіл әлемде. Соның ішінде өркениетті елдер қазір осы мәселені көтеріп отыр. Көшпенді өмір салты. Енді мынау экология дейміз ғой, қазір мынау табиғатқа өндірістік, мынау үлкен әлемдік дамудың тигізіп отырған кері әсерінің салдарынан бұл табиғатпен етене араласып, сол табиғатты қорғап, қорғаштап, сонымен жақсы бір қарым-қатынаста болу өмір салты біздің көшпенділерде болғанына көздері жетіп, енді осыған заманауи технологиялық өздерінің бір ұсыныстарын жасауда. Осы жақында ғана сондай бір жобамен айналысып жүрген азаматтармен мен отырып сөйлестім, кездестік. Астана маңында сондай бір былайша айтқанда өздері айтады, екі ауыл деп айтады. Екі ауыл жасасақ, жаңағы экологиялық табиғатпен етене араласқан, ол дегеніміз сол көшпенділер сияқты қоршаған ортаға зиянын келтірмей, су өзі ағып жатқан өзен сол күйінде ағып жатады, өсіп тұрған ағаш өсіп тұрады, қарапайым сөзбен айтқанда. Соның ортасына апарып, еш нәрсені бұзбайтын, еш нәрсеге зиянын тигізбейтін әдемі ағаштан жасаған, әртүрлі ағаштан болсын, енді мына экологиялық таза материал дейміз ғой. Солардан жасаған үйді былай қойып қою керекпіз. Сосын адамдар сонда үйрену керек. Мына жерде тұрған торғайдың ұясы болса, тиіспеу керек деген сияқты. Сол біздің көшпенді салт, дәстүр, көшпенді дүние танымның қазіргі кезде бүкіл адамзатқа сол керек екенін түсініп, осындай үлкен бағдар бар қазір. Оған көп уақыт керек емес пе? Себебі мына жаңағы дін өкілдерінің бір-бірімен бейбіт түрде пікір алыса алмай жатқанын айтып жатқан жоқпын. Жалпы дүние жүзінде соғыстар жиі болып жатады. Мен қазіргі соғыстарды айтып жатқан жоқпын. Қазір де болып жатыр ғой. Жалпы қарап отырсам, адамзаттың тарихы соғыстың тарихы екен. Ол сондай мына жаңағы таза жағдайда табиғатпен тату тәтті өмір сүрейік дейікші. Тату тәтті өмір сүруге жету үшін ең алдымен адамдар сол бір-бірін түсініп соғыспайтындай дәрежеге жету керек емес па? Өте дұрыс айтасыз. Осы соңғы кездегі қайта оқыдым мен.
неміс ойшылы Эрих Фром деген азамат болған. Ол кісі ойшыл, психолог, психология саласында көп еңбек етті. Сол кісінің бір шығармасында осы мәселені түпкілікті қай жерде адамзат қателесті деген сұраққа өз жауап іздейді. Ол кісінің ойынша мынау екі бағытта даму болу керек дейді. Бірінші бағыт дейді тұтынушылық, потребительский дейді ғой орысша айтқанда. Тұтынушылық адамның психологиясы жеңіп кетті дейді. Мынау дүние қуып, жаңағы былай айтқанда жеке қарабасына бір үйі, бір астындағы көлігі болса жеткілікті ғой. Шын мәнінде алғанда адамға бір белгілі деңгейде тапқан табысы ол ана өзінің тұрмысына, бала шағасына жетіп тұрса жеткілікті. Жоқ, қазір тұтынушылық болып кетті. Менің тоңазытқышым ананікінен артығырақ болу керек. Оның мынандай функционалды үлкен мүмкіншілігі бар. Менің мынау ұстап жүрген қолымдағы телефоным ананікінен мықтырақ болу керек деген сондай дүние қуып кеттік. Ал дүние қуудың артында адамзат жаңағы рухани дүние, мынау жаңағы табиғатқа деген, ортаға деген көзқарас шетте қалды. Былайша алғанда, мен оны былай ойлаймын. Көшеге шығып тұрып, мына телефонға қарап үңіліп тұрған адам айналасында не болып жатқанын көрмейді. Ол осы жерде. Мынау тұтынушылық деген сол. Ал енді Эрих Фром көріңіз, біздің мынау көшпелі дүние танымға бүйрегі бұрып тұр. Бірақ енді ол кісі аздап қана айтады, бірақ нақты айтпайды. Екінші бағыт дейді, ол бар дүниені місе тұтып өмір сүру, табиғатты аялап отырып, мына бүгін барып мысалы бір алманы үзіп алсаң, тек сол алманы үзіп алып соны же, бірақ бүкіл алма ағашын кесіп тастама деген сияқты, бәрін жұлып алып тастама, шіріп кетеді, бұзылып кетеді дегендей, сондай анау өміріңе жеткілік дүниені қанағаттанып өмір сүру салты, ол кісі біздің жаққа бетін бұрып айтады, осы жақта сол болған. Соны жоғалтып алдық деп. Жаңа сіз айтып жатырсыз, біздің жаққа дейсіз. Біздің ата-бабамыздың атқа мініп жүрген жаңа сол бір жағы сіздің мына сөзіңізден сондай сағыныш тесіп жатырмын. Әрине европалықтар соны дұрыс дегенмен де қазақтың өзі одан алыстап кетті ғой қазір. Оны қалай іске асыру керек? Мақұл, ол енді ұзақ әңгіме болып кетер. Тағы бір маған көп сұрақ қояды, студенттердің алдына барып қаламыз мәдениеттанушы ретінде сонда. Немесе жолда жүргенде өзіңіз білесіз ғой, қазақ бір сөйлесіп кетсе бірден құда жекжат болып, балдыз болып кетеміз. Басталады дейсіз содан. Біреуге күйеу бала болып шығып кетесіз, біреуге жаңағы қайнаға боласың. Қарға тамырлы қазақ деп. Жаңа қалайда осы жаңағы жалпы ең бастапқы тақырыбыма қайтадан оралайын. Осы сенім мәселесіне көшет тағыны қандай бір жауап болмаса да Құдай біледі дегенге келтіреді енді. Мақұл ғой. Осы жағдайда бір сұрақ болады. Оны мен Фейсбуктен де көп оқып жүрмін. Мына мәселен христиандар өздерінің жаңағы Бабыл дейді ғой, Библиясын орыс тіліне аударып алған. Енді қазақта қазір Құранды Халиф Алтайдан басқаларды аударды. Ал енді сол жаңағы Құран оқығанда, сол жаңағы басқа жағдайда неге тек қана арабша болу керек? Неге оны қазақша аудармасқа? Міне, осыған сіздің көзқарасыңыз қандай? Философ ретінде. Философ ретінде айтайын, тағы да басып айтып кетейін, ешкімнің көңілін қалдыру, ешкімнің намысына тию менің ойымда жоқ. Бірақ қалай бар факт дейміз ғой енді. Сол ретінде айтайын. Бұл неге бұлай орын алады? Мысалы, бір сәтте тарихта католик діні басымшылыққа ие болған. Кейін өзіміз білеміз, Мартин Лютер сияқты азаматтар үлкен соны жаңағы өзгеріске, реформаға ұшыратты. Соның салдарынан қазір мына протестанттар бар, мына православный дейміз, олар бар. Әрқайсысы өзінің тілінде қазір жаңа діни наным сенімдерін айтуға құқылы болып қалды. Өйткені олар оны сол кезде түсінді. Енді бізде мынау жаңа өзіңіз айтқандай неге міндетті түрде араб тілінде болады дегенде, бұл жалпы сол идеологияның түпкі мақсатын көрсетеді деп ойлаймын. Менің көзқарасым, сіз енді айттыңыз ғой, жеке өзім көзқарасым. Менің көзқарасым бойынша кез келген дін анау діндерге қайтадан шегініс жасап уақыт кетіріп керек емес. Оны азаматтардың бәрі біледі. Жаңағы католик діні қандай қызмет атқарды, монархияға қандай қызмет атқарды. Сол сияқты сол діндер сияқты мынау ислам діні де
негізі басқарушы топтың халықты үстемдікте ұстап отыру құралы ретінде өте үлкен орын алған, пайдаланған. Ол факт, мен оны ойлап тауып отырғам жоқ. Міне осы тұрғыда бұл үлкен идеологияға айналды. Ал кез келген идеологияның түпкі мақсаты ол өзіне бағындыру. Өзіне неғұрлым көп адамды бағындырса, соғұрлым ол өзінің өркендейтінін, өсетінін біледі. Бұл жерде жаңағы қаржылық мәселелер де орын алады, ол да жасыратын дүние емес. Ал түпкі мақсаты биліктің үстемдігі болу үшін, сенің айтқаныңа көндіру үшін, сен белгілі бір қатып қалған заңдылықтарды мәжбүрлеп соған көндіру керексің. Сол мәжбүрлеп көндіретін дүниенің бірі тіл мәселесі. Егер тіл мәселесі басқаша орын алып, қазақша мысалы жаңа Құран оқып күшейіп кететін болса, оны басқару қиын болып қалады. Басқару қиын болып кетеді. Сондықтан ол мәселеге жібермей отыр деп мен ойлаймын. Ал оны біздің қарапайым халық түсіне алмай отыр қазірше. Сіз дұрыс айттыңыз, көке. Мен кейбір азаматтарға, өзім мұсылманмын деп айтатын азаматтарға бірақ сұрақ қоямын. Бірінші сұрақ деймін, сен үшін, сенетін адам ретінде, Құдайға сенетін адам ретінде, сен үшін ең маңызды мәселе ол Құдай. Мысалы, Құдай мен екеуің араңдағы қатынас. Енді екінші сұрақ, сен қазақсың ба деймін, мен қазақпын дейді. Ұлтыңды сүйесің ба? Сүйем. Тіліңді сүйесің ба? Сүйем. А неге өзіңді жаратқан ұлы жаратушыға ең сен үшін маңызды мәселе рухани мәселе оған сыйыну. Неге басқа тілде сыйынасың? Осыған кішкене ойланып көріңдерші, бауырлар. Мен саған сыйынба демеймін. Сыйына бер. Жаңа сіз айтып отырсыз, дұрыс, қазақша аудармасы бар. Керек па, тағы да аударатын азаматтар бар, соны қолға алуға болады. Неге қазақша оқымайсың? Оқы. Ол қазақша оқығаннан сен енді ол мәні жоғалып кетпейді ғой. Бірақ сен өзің тіліңе деген, өзің ұлттық болмысыңа деген ол құрмет деп ойлаймын мен. Өте жақсы. Мен мына Англия деген елде болдым. Сонда қонақ үйде жаңағы діни кітап жатады. Біз ол жерде неге жатқанын білмедім. Мүмкін олар сондай ұстанымы бар шығар. Бар. Мына бізде мынандай жағдайлар болды. Бір діннің өкілдері мына вокзалда ма, аэропортта ма сол мұнажат ету үшін жаңағы бөлмелер жасалынды. Осы жерде мынандай бір дінге басымдылық беріліп жатқан жоқ па? Мәселен, бізде түрлі діннің өкілдері бар. Олардың бәрі біздің ата заңымыз бойынша тең. Сондай бір дінге бөлме берілсе, онда екінші дінде соны талап етуге құқы бар ғой, солай ғой? Әрине. Осы қалай? Жалпы осындай бөлмелер болу керек па, болу керек емес па? Өте керемет сұрақ, көке. Орынды сұрақ. Дер кезінде қазіргі сәтте үлкен бір қайшылық туғызып тұрған мәселелерге байланысты сұрақ сіздік. Біздің зайырлы демократиялық мемлекет дегендіктен ол жерде тайға таңба бастағандай жазылған. Мысалы, сөз бостандығы, ождан бостандығы, наным бостандығы, және әркімнің нанымына, ұлтына, жынысына деген сияқты оларды кемсітуге ешкімнің құқы жоқ. Осы тұрғыда алғанда сіз өте дұрыс бақылау сіздікі, дұрыс тұжырым сіздікі. Бір дінге басымшылық беріліп қойылған бізге, өкінішке қарай. Соған берілу арқылы біз былайша алғанда өзіміздің ата заңымызды аяққа таптап отырмыз. Ата заңда көрсетілген жаңа басқа діни наным сенімдерге деген құрмет, соларға деген теңдікті біз аяққа басып отырмыз. Оларды кемсітіп отырмыз былайша айтқанда. Ал енді жаңағы анау белгілі бір орындарда діни рәсім жасау орындары берілу керек па, берілу керек емес па мәселесі де меніңше жалпы халықтық талқылауды өту керек. Басқа дін өкілдерінің де көзқарасын, солардың пікірін есту керек біз деп ойлаймын. Ал енді жаңағы мәселе, мен орай келгенде айта кетейін, қазір біз үлкен бір жұмыс жүргізудеміз. Мына дінді, сол белгілі дінді өзіміз айтып отырған, сол дінге сын айтқан азаматтар, ол сын. Ал сын айтуға, өзінің сөз бостандығын пайдалануға әр азаматтың құқы бар. Сол сын айтқан үшін жауапқа тартылып, құқық қорғау органдары тарапынан қудалауға түсіп отырған жайт бар. Енді соған қарсы, мысалы, қазақтың өте ұлы ұғымдары, соның ішінде жеті шелпекті бәлен жерімді сүртем деген азаматтар, мынау көк туың, көкшілдердің, көгілдірлердің туы деген сөз айтқан азаматтарға байланысты біздің жазған арыз
біздің жазған жаңа өтініштерімізге құқық қорғау органдары былай деп жауап береді. Біз зайырлы мемлекетпіз, біз дін ісіне араласпаймыз дейді. Ал олардың біздің мемлекеттің ісіне араласпақ түгілі аяғына таптап, осы мемлекеттің азаматы және осы мемлекеттің басты ұлты болып саналатын қазақтың бір ғана адамның емес, бүкіл ұлттың намысына тиетін сөздер айтып отырған адам жауапқа тартылмайды. Міне бір жақтылық деген осы. Жаңа дінге қарсы сын айтқан адам жауапқа тартылады да, анау адам сынға тартылмайды. Жарайды, анау дінге қатты тіл тигізіп қойса, жауапқа тартылсын, мен келсем. Ол өзінің айтқан сөзіне жауап беруге. Бірақ неге бір жақта? Бір жақтама дейсіз, неге бір жақтама? Сондықтан менің ойымша, мынау біздің құқық қорғау органдарының өздерінің ата заңда белгіленген өздері міндеттерін орындамай отыр. Өздері мойындамай отыр. Өздеріне сол қызметті атқаруға мүмкіншілік беріп отырған ата заңды жоққа шығарып отыр. Өз жұмыстарын жоққа шығарып отыр. Былай алғанда ата заңда бәрі көрсетілген, халық ата заңның 3-ші бабы бойынша биліктің шынар көзі ол халық. Сол халыққа олар қызмет ету керек. Олардың әр саласы ата заңда көрсетілген. Ал енді құқық қорғау органдарының басты міндеті халыққа қызмет ету, заңды өздері бұзбау керек. Өздері бұзып отыр. Ұзын сөздің қысқасы, мен бір сұрақ қояйын сізге. Жақсы. Осы мәселен, мен қарап отырмын, мынау қым-қиғаш болып, пікір талас болып жатыр деп айтайыншы, енді ұрыс керіс деп айтпай-ақ қойған, ол жақсы сөз емес, пікір талас болып жатыр. Ал енді сонда мына жерде басқа діндер бар, олармен емес, сол қазаққа әсер ету алаңы үшін соғысып жатқан сияқты, менің сияқты. Бірақ ол басқа әңгіме. Бірақ менде мынандай сұрақ. Сіздер деп айтайын, рұқсат болса. Сіз енді таңшылдердің өкілісіз ғой. Сіздер мына ислам дінінің өкілдері үйтіп жаңағы Facebook қанша дегенмен ыңғайлы нәрсе. Беті жүзіңді білмейді. Кейбіреулер атын өзгертіп алады. Дұрыс айтасыз. Анау тасада жатып тас лақтырған сияқты да, мен мына жақтан қарап отырам. Жаңағы екі ортада өте керемет айттыңыз. Екі ортада ана шыбын өліп жатыр деген сөз бар ғой. Мына жақта оған қатысы жоқ адамдар былай шатасып кетеді. Дұрыс айтасыз. Ал енді сіздер мына төбедегі төртеу түгел болса төбедегі келеді дегендей, ақыр мына сенімдердің бәрі жаратушыға сену, мына әлемге сену ғой. Оның ішінде жаңағы жаратушының бар жоғына сенбейтіндер де бар. Маған бәрі оны айтып жатқан жоқпын. Екі осы топ, қазір көзге көрініп тұрған екі топ. Анық көрініп тұр енді. Сіздерде мынандай менде ұсыныс. Енді мүмкін сіздер бір-бірлеріңізбен кездесіп, бүгін сізбен біз кездесіп, бұлай мамыражай әңгімелеп отырмыз ғой енді. Солай әңгімелесіп көрдіңіздер ма? Жоқ, соған бір ұсыныс, талпыныс болды ма? Жоқ, сырттан жаңағы сен андай десін, ол анандай, мен мынандай, мен әлі келе жатырсыздар ма? Жоқ, соған бару дұрыс па, дұрыс емес па? Менің айтып жатқаным. Соған барасыздар ма? Ол мүмкін ба? Өте керемет сұрақ, әрине түсіндім. Жаңағы сөзіңіз қатты ұнады, тасада жат, тасатты деген. Енді мүмкін ба, мүмкін емес пе деген сұраққа жауап берейін. Бұл менің өзімнің жеке өмірімде болды, орын алды. Осыдан бірнеше жыл бұрын Жетісу арнасында, облыстық Талдықорған қаласында сондай кездесу өткізілді. Мынау қазір белгілі уағыз айтып жүрген дін өкілі бар ғой, атын ұмытып отырмын, Ризабек болу керек азамат. Сол кісі болды. Мынау дін басқармасынан азамат болды. 3-4 адам сол үлкен сұхбат өткізуге тырыстық. Сол жерде жаңа сіз айтқандай бір ортақ келісуге келуге тырыстық. Бірден жаңа кездесу басталғаннан ақ мен өзімнің позициямды, өзімнің ұстанымымды былай қойдым. Менің ұстанымым, біз бір ұлттың өкіліміз, біз қазақпыз, біз бір мемлекет, бір көк тудың астындамыз, бір ата заң бекіткен мемлекетіміз бар. Сол мемлекеттің ұлттың өкілі ретінде менің мақсатым сол бірлік жолын іздеу деп айттым. Ашығын солай айттым.
егер дінді сынау керек болса, діннің кемшіліктерін айту керек болса, менің білімім жетеді оған дедім. Менде ақпарат бар, мен алып келдім, жазып, дайын, айтуға дайынмын. Бірақ мен оны айтуға келгем жоқ, мен жауып қойдым, мен айтпаймын. Мен бәле іздеуге келгем жоқ, мен бірігетін жол іздеуге келдім дедім. Бірақ өкінішке қарай, дін өкілдері оған дайын емес көке. Олар дайын бола да алмайды. Жаңа мен алдында айтып өттім, өйткені бұл бір идеологияның гегемониясын жүргізу идеологиясы. Олай болған кезде олар басқа ойдағы, басқа пікірдегі адамдарды мойындай алмайды, түсінуге тырыспайды. Енді қазір мынау байқап отырсаңыз, өзіңіз әлеуметтік желілерде біраз азаматтар осы мәселені көтере бастады. Біздегі жалпы дін басқармасы, сол діни басқармаға реформа жасау керек. Сол мәселе бүгін туындап тұр, өршіп тұр деген мәселе көтеріп жүр. Меніңше осы мәселені біз қазір көбірек айтып, осы мәселені өмірімізде орын алған дұрыс болар еді деп ойлаймын, реформа. Өйткені Европаны өзіңіз көрдіңіз, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, дінде үлкен реформа болды, соның салдарынан қазір олар дамып өркендеп кетті. Сондықтан бізге де осы керек, өйткені жаңа сіз өте дұрыс байқап отырсыз, тасада жатып бір-бірімізге тасып атып отырсақ, ертең бетпе-бет келіп қалсақ не істейміз, бетіміз жыртамыз, бас шығарамыз ба? Сондықтан біз осы мәселелерді жаңа ұлтты біріктіретін, бізді бірлікке алып келетін дүниелерге көбірек көңіл бөлсек. Мен өз тарапымнан өзіміздің тәңірлік танымда жүрген азаматтардың өзінде радикалды болмауға, өзің сияқты өзіңнің бауырларың жаңағы мұсылман дінінде болсын, ислам діні, христиан дінінде болсын, басқа діндегі азаматтарға да сый құрметпен қарауға, олардың азаматтық құқықтарын, мына ата заңда бекітілген құқықтарын аяқ асты етпеуге шақырамын. Менің бүгінгі айтайын дегенім осы. Алғыс сізге, өте жақсы. Біздің де осы ұстанымыз осындай. Себебі мынандай сөз бар ғой, жаратушы біреу, баратын жолдар көп дейді. Дұрыс айтасыз. Сол ақыр бір бағытта бара жатыр екен адамдар. Сонда сол бірін-бірі сыйлап жүрсе қалай болады деп. Және менде тағы бір ұсыныс бар. Ол енді әр дін өкілдері өздері қабылдайды ма, қабылдамайды ма білмеймін. Бірақ мен енді Қазақстан азаматы ретінде, жаным ауыратын адам ретінде айтар едім. Мына жақсы қазақтың сөзі бар ғой, қазір қазақтың бәрі айтады. Қай дінде болмасын, бәрі айтады. Әр қазақ менің жалғызым дейді. Егер біздің осы қоғамымыздағы, біздің мемлекетіміздегі сенім өкілдері, қай сенім болмасын, осыны ұран етіп алса, осы сөзді, әр қазақ менің жалғызым деп, жаңағы басқа сенім өкілі болса да, алдында отырған қазақ өзінің туған бауыры ғой енді. Меніңше сонда біздің мемлекет жақсы дамиды деп ойлаймын. Себебі қалай болғанмен де топ-топ болып бөлініп жатқасын, ол біздің мемлекеттің дамуына көзге көрінбейтін кедергі болып жатыр. Өте дұрыс айтасыз. Ал біздің еліміздің көк туы ол аспан түстес қой. Демек біздің міндетіміз сол көк туды өте биікке көтеру, аспанға шарықтату, былайша айтқан кезде. Біз ешкімнен кем емеспіз, ешкімнен артық та емеспіз. Мына тағы да сөз бар, олар жаңағы өз бір ұлт дегеннен биіктеп кетеді тағын, бүкіл адамзатты жақсы көреді дегендей. Меніңше барлық сенімдер адамзатты жақсы көру негізінде пайда болған болу керек. Сондықтан сізге де басқа сенім өкілдеріне де мен осындай тілек білдірер едім. Бір-бірімізді жақсы көрейік. Өте дұрыс айттыңыз. Бір-бірімізді жақын көрейік. Бір-біріміздің жүрегіміздің лүпілін екінші жағымызда естейік. Себебі бұл өзі шайқалып тұрған дүние ғой. Сондықтан біз өзіміздің үйімізді жағдайын шайқалта бермейік деген мен тілегім бар. Ал сізге, құрметті Қайрат, келіп осы қызықты әңгіме айтып бергеніңіз үшін үлкен алғысым білдірем. Осы қолыңыз тисе, тағы да келіп түрлі басқа да тақырыптарға әңгіме айтып берсеңіз деген өтінішім бар. Келгеніңізге сізге де үлкен алғыс. Жақсы сұхбат болды, өте керемет орынды сұрақтар болды. Сіздің сөзіңізге бір-ақ сөзді қосып кетейін. Жаңағы
әр қазағым жалғызым дегенде әр қазақ шынымен жан дүниесімен түсініп сосын айтып жүрсе, және тәңірлік танымның ең үлкен бір жақсылығы, бір жақсы мықты жері деп ойлаймын, бұл адамзаттық құндылықтарды құрметтеу. Сол адамзаттық құндылықтар бүкіл адамзатқа байланысты, мынау бүкіл жер шары біздің ортақ үйіміз, сол бауырмалдық болса екен. Кешегі анау француздардың айтып кете берем, өйткені маған қатты ұнайды. Солардың ұраны бар. Еркіндік, теңдік, бауырмалдық дейді. Ол сіздің айтып отырғаныңыз қазақ үшін сондай үлкен деңгейде өте үлкен маңызды мәнді әңгіме. Сондықтан көкемнің айтқанын мен қолдай отырып, әр қазағым жалғызым деген ұранды тастағым келеді орталарыңызға. Үлкен алғыс. Құрметті бауырлар, мына Қазақстан азаматтары Адырнаның осындай әңгіме дүкен құрған кездерін көріп отырсаңыздар, біздің әрқашанда айтатынымыз осы, мақсатымыз осы. Біз бәріміз бақытты болу үшін, меніңше, сіз бен біз бір-бірімізді әр қазақ менің жалғызым деп өмір сүруіміз керек деп ойлаймын. Хош сау болыңыздар, келесі кездескенше.